Барлығына таң қала, балаларға да тауға да. Сәби едім жүгіріп, ойнап жүрген аулада. Күздің күні болғанда, сары жапырақ жауғанда, бала бақша тәмамдап, жасым 5-ке толғанда, жалғап өмір жаңасын, үй мен мектеп арасын. Алып барды мектепке әкешім мен анашым. Бәрі есімде, осыдан бір жыл бұрын басымнан да үлкен ақ бантикті тағып мектепке аттандым. Әрі ұяң, әрі қуанышын сәби жүрегіне сыйдыра алмаған. Біздерді жетелеп алғаш рет партаға отырғыздыңыз. Алғаш рет қолыма қалам ұстаттыңыз. Өмірдегі ең ардақты сөздер ана, отан сөзін өзіңіз жазып үйреттіңіз. Өзімізге бейтаныс ортаға келіп, сізді пана тұттық. Таңдайымыз тақылдап, бізге жарыса оқуды үйреттіңіз. Биік шыңға самғаймын, қатарымнан қалмаймын. Осы өлеңді ардақты ұстазыма арнаймын. Ұстаз деген ұлылық, ұстаз деген жылылық. Күн дидары маңына шашып тұрар нұр үміт. Қиындықтан жеңілмей, оқытатын ерінбей, шәкірттерін алдыға жетелейтін шегінбей. Шуақ болып шашылған, табылатын қасымнан, анашымдай екінші мейірімді асыл жан. Бір мұңайып шәкіртпен күлетін де ұстазым, бәріне де үлгеріп жүретін де ұстазым. Мұғалім боп мектепке көңіл бөлген ұстазым, үйіне де ана боп өмір берген ұстазым. Сыныптағы ұл қызды еркелеткен ұстазым, көктем деген мінезін көркем еткен ұстазым. Мен де өскенде мұғалім, ұстаз болғым келеді. Ұстаз болған адамдар биік шыңға жетеді.